Bugün İsa'nın tuğan günü aldındağı kuanıştı kün. Bugün İsa'nın otbasına bergen Kudaydın sözüne 17-ci gasırdağı Niderlandı suretçisi Lembrandt'ın sureti arkılı karap köreyik. Jüsüp pen Meryem äli üylenbey turıp perişte olarga keldi. Perişte olarga näriste İsa'nın tuulatını turalı. Және İsa өз қалқын күнәдан құтқаратынын айтты. Соны естіген Жүсіп пен Мәриям қандай сезімде болды екен? Құдайдың ұлын қалай өсіру керек? Өздеріне қандай жағдай болады деп ойлап уайымдаған шығар. Мүмкін İsa туыла сала, және шығыстан ғұламалар келіп, İsa'ға алтын, лада, мүр деген Хош исти заттар силаганда Жүсіп пен Мәриям Исаға бола бізге үлкен азап көретін жағдай болмайтын шығар деп ойлаулары да мүмкін. Ғұламалар түстерінде көрген Құдайдың сөзіне сай Иерусалимге қайтып барып Ирод патшаға хабар береміз деген уәделерін орындамай өз елдеріне қайтып кетті. Сонда bir mesele tudu. Ğulamalarga aldanıp kalgan Irod patşa Betlehemdegi 2 jaska deyingi ol balalardın bärin öltürüge buyurdu. Sol kezde Jüsüp 2-nji ret perişte men kezdesti. Perişte Irod patşanın ol balalardı öltüretin josparın bildirip oğan İsa'nı alıp Mısır'a kaşıp ketuwdi aytty. Патша неге осындай кішкентай сәбиді өлтірмекші? Егер сондай жағдай болса да, Мысыр өте алыс қой. Сол жерде танысымыз да жоқ, тіл де білмейміз. Құдай ұлының өмірі осылай қашу мен жүретін өмір ме? Біреу келіп көмектесу керек деп ойлаған болса керек. Күн түскенде Исаның отбасы Betlehem men Mısır'a kaşıp ketti. Suretke karap köreyik. Olardın jolu oñay bolmadı. Jol da jaksı emes. Karañğı tünde. Qonaq üyler de joq. Qaraqşılar, urlar kezdesetin. Qıyın jolmen aydalada jürgen. Olardın saparı qanşalıqtı qıyın boldı eken. Qazırdın özinde de bizge jañadan tuulğan näristen alıp Бөтен елге бару қиын ғой. Суреттегі Жүсіп пен Мәриям жалаң аяқ жолға шыққан. Қараңғы түн осы сапар қаншама қиын болғанын көрсетеді. Қараңғылықты жарық қылатын жарықсыз түн. Егер шығыс жақтан келген ғұламаларға сияқты жұлдыз оларды жетелеген болса, жақсы болар еді. Сөйтіп İsa'nın отбасы қараңғылық ішінде жүре берді, жүре берді. Кейін Ирод патша өлген соң, Құдай оларға қайтадан сөйледі. İsa'nın отбасы сол сөзге сай Израильге, Галилеяға және Назаретке қайта көшіп барды. Олар тек Құдайдың сөзіне сай көшіп жүрді. İsa'nın отбасы мен İsa өзі осыдан кейін түсінген шығар. Құдайдың еркіне сай өмір сүру, оңай жолмен жүру емес екенін. Біз İsa'nın өмірінің соңы, яғни айқышқа шегеленуі, қаншама қиын болған деп ойлаймыз. Алайда бүгінгі сөз арқылы İsa'nın өмірі басынан бастап көп қиыншылық көргенін біліп жатырмыз. Әйтсе де İsa'nın отбасы Құдайдың сөзін орындағанын және солай жүрген сол отбасын Құдай сақтап қорғағанын есімізде сақтайық.